попамның мойнында жүрген көп спортшыларды білмейді екен. Мен өз спорттан шаршаған адаммын ғой. Спорт жекпе-жектерінің бәрін көре бермеймін. Былай істейікші, қазір қазақтың намысын UFC-да, UFC тұжырымы бойынша қорғап жүрген қазақтың мықты батырлары бар. Сол жігіттерді қазір LED экраннан көрейік. Әр қайсының мүмкіндігіне тоқталсақ. Бекзат Алмахан. Бауырыңызға байланысты не айтасыз? Өз салмағының чемпион болайын деп жатқан Омар Нұрмағамедовпен жекпе-жекке шығып, енді бірінші жекпе-жекке сен шыққан кезде өте психологиялық тұрғыда жаңа қала, жаңа ел өте қиын да, жауапкершілік. Иә. Yeah. Бүткіл халық қарап отыр. Сондықтан сондай мықты, міне енді бір-екі жылда чемпион болайын деп жатқан жігітті екі рет нокдаунға жіберіп, өзін мықты көрсеткен бұл нағыз батырлықты көрсетті да, қазақтың рухын көрсетті. Сондықтан бұл бауырымызға өте ризамын. Бұл жігіт чемпион болуы мүмкін. Яғни командасы жұмыс істеу керек. Әрине, бұл енді спорт. Мен мысалы мына соңғы жекпе-жегімде жеңіске жеткенім, мен мысалы дұрыс істемедім деп ойлаймын. Өйткені мысалы мына өз салмағымда жүрген кезде 2 кг жасай алмай қалады ғой спортшылар. 2 кг артық шыққан кезде сен жекпе-жекте сезіледі ол. 2 кг анау қумай шыққаннан кейін сезіледі. Мен 25 кг өзімнен үлкен адаммен шыққаным, ол мен енді бір жағынан дұрыс емес, командалық мына спорт жағынан қарағанда ешкімнен қорықпағаным мен өзіме зияным да. А бұл жақта команда дұрыс жұмыс істеу керек. Біздің команда дұрыс істемеді. Құлды бәрекелді өлтіреді деген қазақта сөз бар ғой. Иә. Yeah. Содықтан да бәрекелдінің бәріне сене беруге болмайды. Келесі. Азат Мақсым. Жаңа екеуі бір командадан. Иә, yeah, иә. Yeah. Бұл кісіні дайындайтын жаттықтырушы өте Дәнеш Дүнгенбаев деген кісі. Әйгілі адам. Әйгілі адам. Мен де 2 жыл дайындаған кезде жақсы дайындаған болатын бұл кісі. Өте ана бір атты бәйгеге дайындаған сияқты баптайды кәдімгідей. Аха. Бұл жігіттің де болашағы жақсы. Жас, тұрып төбелесе алады, күресе алады. Жақсы, келесі. Асу Алмабаев. Бұл әйгілі Fight Night тұжырымында кезінде бірге өнер көрсеткенбіз. Бұл М1-да шықты, көптеген мына ксро-дағы бар промоушнның бәрінде өнер көрсеткен жігіт. Мен ойымша осы Асу 2 жыл мекен, 3 жыл мекен осы пойызға претенденттердің бірі болу керек. Яғни UFC тұжырымы бойынша чемпиондық пойызды алады деп болжап отыр. Лайым солай болсын, иә? Үміттерінің бірі. Келесі. Шафкат Рахмонов. Шафкат Рахмон. Енді Шафкат өте мықты жігіт екенін бәрі біледі. Қазір 18 жекпе-жекке шығып бәрінде жеңіске жеткен. Бұл Шафкаттың маған ұнайтыны командасы ұнайды. Кішкене жарақат болды ма, Шафкатты жекпе-жектен алып қалады. Менеджменті дұрыс жұмыс істеп жатыр. Қарсыластарын бәрін Шафкатқа келетін қарсыластарымен қойып, өз-өзіне балаға сенімділік беріп, одан кейін жаттығу жағын өте жақсы қарап отыр. Америкаға жібереді дайындауға. Қарсыластары тұрып төбелесетін қарсылас болса, Осетияға, жаңағы күрес мықты жаққа жіберіп отырады. Шафкатты осы дәрежеге жеткізіп отыр. Шафкаттың өзі де мықты. Мен ойымша осы бұны Шафкаттың чемпион болуына бір немесе екі жекпе-жек қалған шығар. Шафкатқа неден сақ болу керек? Сақ болатын ештеңе жоқ, формасына келді. Қазір бұдан Шафкаттан бәрі қорқып жатыр жеңілмегеннен кейін. Сондықтан асықпай, сол бір немесе екі қарсыласты асықпай жеңіп, чемпион болу ғана керек болып қалды. Бол басқа ештеңе жоқ. Тамаша, тамаша, рахмет.